Сіздердің қазір көз алдарыңызда 71 келі салмақта қазақстандық Геннадий Головкин мен Таиланд боксшысы Хин Фи Май. Өткенде жартылай финалда өздеріңіз тамашаладыңыздар. Жартылай финалдық кездесуде Таиланд боксшысы өзбекстандық қарсыласын бірнеше рет нокдаунға жіберген болатын. Алғашқы раундта өз шеберлігімен көзге түскен өзбекстандық боксшы шешуші раундта осы Таиланд боксшысына жол берген болатын. Өте күшті, өте тәжірибелі боксшылардың бірі Прасад Хин Фи Май. Ал оның қарсыласы Геннадий Головкин да. Геннадий Головкин 20 жасар біздің ең жас боксшыларымыз болашағын үміт күттірген боксшыларымыздың бірі. Қарағандылық Геннадий Головкин ширек финалда іріктеу сындарында Катар боксшысын нокдаунға жіберген болатын. Одан кейін жартылай финалда оңтүстік кореялық боксшымен ұпай санымен басым түсіп осы финалға жолдама алған болатын. Сол жекпе-жекті тамашаладыңыздар. Оңтүстік кореялық боксшымен өткен кездесу Геннадий үшін өте қиынға соқты. Әрине жарыс қожайындары екенін ескерсек, оңтүстік кореялық боксшыларға қазылардың үйрек тұрғанын байқаймыз. Ал не тәжірибесі мол біздің Геннадий Головкин алғашқы ұпайына қол жеткізді. Көріп отырсыздар, қазір тек қарсыласын аңдып бағуда оңтайлы сәтте жасаған соққылары оның қарсыласына дөп тиюде. Ал Таиланд боксшысы да қарап қалар емес. Кергезінде шабуылға шығып үлгереді, бірақ оның соққыларына біздің Геннадий Головкин тойтарыс беріп үлгеріп отыр. Дер кезінде 3-0 есеп. Өзіне өте сенімі мол Геннадий Головкиннің. Қазір байқап отырсыздар, міне асықпай да тек қарсыласының қимылын бағады. Бірінші раундтың міне санаулық секундтар қалды. 4-0. Міне алғашқы раунд аяқталмай жатып оның қарсыласы Прасад Хин Фи Май, Таиланд боксшысы, нокдаун алып үлгерді. Ат төреші жекпе-жекті жалғастыруға рұқсат берді. 4-0. Бұл жекпе-жегін Геннадий финалдық жекпе-жегін өте сәтті бастады. Сондай ақ сіздер естеріңізге сала кетейік, қазір Мұхтархан Ділдәбековтің жекпе-жегін тамашалай аласыздар. Осы кездесуден соң 91-дің ең жоғары келі салмақта Мұхтархан Ділдәбеков өзбекстандық боксшымен 14-ші Азия ойындарының алтын жүлдесі үшін таласады. Ал Мұхтархан 13-ші Азия ойындарының жеңімпаз екенін естеріңізге сала кетейік. Другой казахстанский боксер и тоже из Караганды Геннадий Головкин сейчас провел, на мой взгляд, просто превосходный первый раунд против тайландского боксера Прасада Хин Фи Май. И вот сейчас нам повторяют самые яркие эпизоды этого первого раунда, который завершился убедительной победой казахстанского боксера. Но, в общем-то, довольно сильный. 6-1, видите, такой счет баллов. Непростой такой соперник достался сегодня Геннадию Головкину. В предыдущем поединке с узбекским боксером Прасад Хин Фи Май тоже пропустил нокдаун, но затем ответил тремя нокдаунами и завершил бой в свою пользу ввиду явного преимущества. И вот такой вот соперник у Геннадия Головкина. А это весовая категория 71 килограммов. И олимпийский чемпион в этом весе, главный тренер сборной Казахстана Ермахан Ибраимов, говорит, что он совершенно спокоен за этот вес. Вот смотрите, второй раз открывает счет тайландскому боксеру. 10-1. И вот Ермахан Ибраимов говорит, что он совершенно спокоен за этот вес, что в сборной Казахстана появился достойный преемник. И вот Геннадий Головкин, чемпион мира, кстати, среди молодежи. И отлично он выступил на Кубке мира, вы помните, в Астане. Сейчас вот, по мнению многих, достойно подхватил эстафету побед в этой весовой категории. Сейчас пошла последняя минута второго раунда. 15-3 уже счет. И продолжает атаковать
Геннадий Головкин просто прекрасно проводит этот поединок. Не очень убедительный был его полуфинальный бой, вы помните, с корейским боксером, который он все-таки выиграл. Но вот сейчас просто превосходство нашего боксера не вызывает сомнений. Сейчас 15-3. В случае преимущества более чем в 15 очков обычно останавливают бой, дают победу ввиду явного преимущества. Сейчас меньше полминуты остается боксировать соперником во втором раунде. И вот завершается этот раунд при счете 17-4. Очень большое преимущество Геннадия Головкина. Екінші раундта да біздің Геннадий Головкин өте тамаша аяқтады. Қарсыласын тағы бір мәрте нокдаунға жіберді. Егер 15 ұпай айырмашылығымен алға шықса, онда жекпе-жек бірден тоқтатылады. Біздің Геннадий Головкин Азия ойындарының жеңімпазы атанады. Қазір 3-ші раундта мәселені шешетін шығар деп ойлаймыз. Геннадий Головкин мен тамаша соққыларын көріңіздер. Қайталап дәл осы бұрышта Таиланд боксшысын есеңгіреткен болатын. Міне қайталап көріп отырсыздар. Тіпті қарсыласын соққыларына шыдамаған Таиланд боксшысы қолын көтерген сәтті де өздеріңіз байқадыңыздар. Ал біздің Геннадий Головкиннің алдында Қазақстан құрамасының тренері Тұрсын Еділі. Сонымен үшінші раунд әзірге айқын басымдықпен біздің Геннадий Головкин алда келеді. Егер үшінші раундта 15 ұпай ұзап шықса, онда біздің Головкин 14 жазы ойындардың жеңімпазы атанады. Соны ұққан біз айтып үлгерген жоқпыз. Геннадий Головкин 14-ші Азия ойындарының жеңімпазы атанады. 19-да 4 есебімен айқын басымдылық танытқан 20 жасар қазақстандық боксшы 14-ші Азия ойындарының жеңімпазы атанды. Ал жастар арасындағы әлем чемпионатында қарсылас шарт келтірмеген болатын Геннадий Головкин Қарағандыда туып, Қарағандыда тәлім алған Геннадий бұл күндері осы 71 келі салмақта қарсылас шарт келтіріп жүрген жоқ. Оңтүстік Корей боксшының мықты деген оңтүстік кореялық боксшының өзін жартылай финалда жолда қалдырған Геннадий Головкин міне жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілді. Ал оның қарсыласы да Таиланд боксшысы да оңай шағылар жаңғақ емес болатын. Жартылай финалда өзбек боксшысын ойсырата отқан Прасад Фимай не біздің Геннадий Головкиннан ұтылып қалды. Сіздер тамашалап отырған 71 келі салмақтың батыры біздің Геннадий Головкин міне 14-ші Азия ойындарында қарсылас шақ келтірген жоқ. Геннадий Головкин алғашқы іріктеу сындарында Катар боксшысын құлатқан болатын. Оны өздеріңіз жеткіздік. Ал жартылай финалда оңтүстік кореялық былғары қолғап шеберінің жолын кескен міне қола жүлдеге өзбекстандық боксшы еленді Маимов. Ал біздің Геннадий Головкинға жол берген Таиланд боксшысы күміс жүлдені қанағат тұтты. Ал бас жүлде осы салмақта біздің Геннадий Головкинға бұйырды. Жарайсың азамат, жарайсың жігіт. Ladies and gentlemen, the Ruby National Anthem of Kazakhstan will be followed. Please stand up and face the flag.